Қайырлы күн, құрметті достар! Өздеріңізге кезекті видеода қалай Battle Bulls, Battle Games ойынына қалай тіркелу керек екенін көрсететін боламын. Мысалы, мен сіздерге осындай сілтеме жіберсем, осылай сілтеме жіберсем, сіз сол сілтеменің үстінен басасыз. Мен қазір демонстрация экранымен бәрін көрсететін боламын. Яғни сілтеме сізді сразу Телеграмға қарай лақтырады, себебі бұл Телеграмдағы мини апптағы пайда болып жатырған ойындар осылай сразу пайда болады жаңадан тіркеген адамға сразу. Мысалы, менде осынша игровой токен тұр ғой, сіздерде бұнша тұрмайды, 5000 тұруы мүмкін. Яғни қазіргі таңда мен сіздерге міндетті түрде түсіндіріп кететін боламын. Қазіргі таңда компания өзінің промосын беріп жатыр, иә. Яғни сіз «Промо» деген кнопканы басасыз осылай үстінен. Содан кейін, промоны басқаннан кейін, сізге айтады, «Бустер» сөзін «Активировать» деген дайын тұр уже, соның үстінен басасыз да өзіңізге ше. Сөйтесіз де, өзіңізге мына жерге 3 миллион евро токен, игровой токенді уже сізге беріп тастайды. Ол бір сіздің табысыңыз. Одан кейін мына жерде қарасаңыздар, «Энергия» деген тұр, «Energy» деп тұр, иә. Қараңыз, 1000 энергиядан артық энергия бермейді. Яғни сіздің жұмысыңыз мынау тұрған біздің мырзаның, біздің бу не дейді, қандай еді, Батл Булсымыздың, пока тілім үйренбей жатыр, Батл Булсымыздың үстінен басып, байқасаңыздар, анау мыңның қасында 895, 884-тен кетіп бара жатыр. Яғни сіз осы ойын токендарын өзіңізге басып, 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 қазіргі таңда өзіңізге, енді бұл игровой токен, ойын токендары болашақта неге ауысады? Шынайы монеталарға ауысатын болады. Оған дейін сіздің мақсатыңыз үстінен басып, осы ойын токендарын қолыңыздан келгенше көбірек жинақтау. Ол екінші жол, иә, сіздерге. Одан кейін үшінші жолын көрсетіп кетейін. Мына жерде «Friends» дегенді басасыздар. Friends, яғни «Friends» деген достарыңды шақыр деген сөз. Үстіне басып, өздеріңіздің мына жерде жаңағы реферальный ссылкаларыңыз болады. Яғни үстінен басасыздар да, осылай үстінен басасыздар да, өздеріңіз реферальный ссылканы жүктеп алдыңыздар ғой. Сөйтіп, мысалы, айталық, өзіңіздің достарыңызға қарай жібересіздер. Мына жерде айтады, бізге задание қойып қойған, иә: жаңа досыңызды шақырсаңыз, 5000 игровой токен, ал егер сіздің досыңыз премиум аккаунты болса, мысалы, сіздің досыңыз бар, ода кәдімгі Телеграм емес, премиум аккаунт болатын болса, 25 000. Яғни жай Телеграм арқылы 5000 монета, ал премиум аккаунт арқылы 25 000 монета жинақтауға болады. Плюс сізге жаңағы әр структураңызға қосылған партнерға 5000-нан беріп отырады. Егер сіздің партнеріңіз, айталық, өзіңіздің линияңызға 10 партнер тіркесеңіз, мына жерге жазып қойған, иә, 10 партнер тіркесеңіз, сізге 1 миллион ойын токендарын береді. Одан кейін мына жерде «Daily Reward» дейді, күнделікті беріп отыратын табыс та бар, иә. Мысалы, үстінен басасыздар да, осыны жаңағы мына жерден «Забрать» деген бар, соның үстінен басып алып аласыздар. Мен енді таңертеңнен тұрып, жаңағы осыны басып, уже дайындап тастадым. Яғни қазіргі таңда ең басты сіздердің жасайтын әрекеттеріңіз осыған менің жіберген сілтемеммен тіркелу. Ары қарай тіркеліп болғаннан кейін жаңағы промоны басып, өзіңізге 3 миллион евро токенді жинақтау. Сосын ары қарай өзіңіздің 10 личныйіңізді, жеке жан жағыңыздағы адамдарыңызды шақырып, миллион токенді қосып алу. Ары қарай өзіңіздің адамдарыңызға жібересіз, ол адамдарға түсіндіресіз. Болашақта бұл ойын токендары биржаға шыққан кезде мен сіздерге қалай биржада шығаруды, сатуды, барлығын үйрететін боламын. Яғни қазіргі таңда интернет нарығында осындай ойын токендар қарқынды түрде дамып жатырған кезде, корпорация, компания осындай қолымыздағы телефон арқылы осындай ойындарды тегін бізге тіркелу мүмкіндігін ұсына отырып, сіздердің жинақтаған монеталарыңызды компаниядан тегін осылай жинақтай отырып, қараңыздар, иә, энергияны тегін жинақтап жатырмыз. Әр адамды шақырғаныңызға энергия, игровой токендарды ала отырып, өзіңіздің болашағыңызға, енді айталық, кішкентай капиталыңыздың фундаментін құйып бастайсыз да. Фундамент деген бізде не еді, есіме шығып кетті, бір қазақтың тілде сөздері есіме шығып бара жатыр, масқара. Яғни айтайын дегенім, құрметті достар, осылай осы жаңа саланың мүмкіндігін пайдаланыңыздар. Бұл анау жаңағы ешқандай да сіздер ойлағандай болатын нәрсе ма, болмайтын нәрсе ма деп күдікпен отыратын уақыт емес. Алып, пайдаланып, жан жағыңыздағы адамдарға осындай мүмкіндікті ұсына берсеңіз, ұсына берсеңіз, ол адамға да сіз жаңағы өзінің болашақ зейнетақысын жинайтын мүмкіндік бересіз, иә. Зейнетақы деп айта берейікші, сіз өзіңіз де жинап аласыз да. Сондықтан дұрыс шешім қабылдап, өздеріңіздің, қалай деп айтсам екен, өздеріңіздің мүмкіндіктеріңізді дұрыс, тегін, біріншіден, қазіргі заманның ағымына қарай бейімделген ойын токендарын тапать етіп, тапать деген үстінен баса отырып, өздеріңізге табыстарыңызды еселеу мүмкіндігі. Видео ұнап жатса, міндетті түрде лайк басып, комментарийға өз ойларыңызды қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Тапалкидің бұдан да басқа түрлері өте көп. Менің басты мақсатым сіздерге именно осы Battle Bullsты жеткізу ғой. Себебі Battle Bulls арқылы, құдай қаласа, құдай бұйыртса, компанияның фундаменталды экономика саласына байланыстырылған монетасы үлкен сұранысқа ие болатын болады. Лайк басып, комментарийға өз ойларыңызды қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Ең бастысы, жан жағыңыздағы жүрген адамдарға промоның мүмкіндігін, қазіргі таңда компанияның ұсынып отырған барлық мүмкіндікті пайдалануға жеткізіңіздер. Жан жағыңыздағы адамдарыңызға міндетті түрде пайдалана білсін. Пайдалана алмаса, осы видеоны жіберіңіздер. Міндетті түрде лүпіл басыңыздар, комментарийға өз ойларыңызды қалдырыңыздар. Ең бастысы, уақытысында дұрыс шешім қабылдап, өз капиталдарыңызды нөлден тұрғызатын мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар.